Бүгін қазақтың ұстазы, ақыны, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің негізін қалаушы, композитор, аудармашы Абай Құнанбаевтың туған күні. Абай Құнанбаевтың туған күні қарсаңында тәрбиелік мәні мол қара сөздерінен айтып кеткім келеді. 15-ші қара сөзі. Ақылды кісі мен ақылсыз кісінің менің білуімше белгілі бір парқын көрдім. Әуелі пенде адам болып жаратылған соң, дүниеде ешбір нәрсені қызық көрмей жүре алмайды. Сол қызықты нәрсесін іздеген көзі өмірінің ең қызықты уақыты болып ойында қалады. Сонда есті адам орынды іске қызығып, құмарланып іздейді екен. Күнінде айтса құлақ, ойланса көңіл сүйсінгендей болады екен. Оған бұл өткен өмірдің өкініші де жоқ болады екен. Есер кісі орнын таппай, не болса сол бір баянсыз, бағасыз нәрсеге қызығып, құмар болып, өмірінің қызықты да қымбатты шағын итқорлықпен өткізіп алады екен. Күнінде өкінгеннен пайда болмай қалады екен. Жастықта бұл қызықтан соң және бір қызық тауып алатындай кісімсіп, жастығы тозбастай, буынын босамастай көріп жүріп, бірер қызықты қуғанда мойны қатып, буыны құрып, екінші талапқа қайрат қылуға жарамай қалады екен. Үшінші, әрбір нәрсеге қызықпақтық. Ол өзі бойға құмарлық пайда қылатын нәрсе екен. Әрбір құмарлықтың өзіне бір дерт болады екен. Әртүрлі құмар болған нәрсеге жеткенде, яки әне-міне жетем дегенде бір түрлі мастық пайда болады екен. Әрбір мастық бойдан оғатты көп шығарып, ақылдың көзін байлап, төңіректегі қараушылардың көзін ашып, ананы мынаны дегізіп, бойды сынататұғын нәрсе екен. Сол уақытта есті кісілер есі шықпай, ақылды қолдан жібермей, бойын сынаттай жүріп ізденеді екен. Есер кісілер ер тоқымын тастап, бөркі түсіп қалып, етегі атын жауып, екі көзі аспанда жынды кіші шаба беруді біледі екен. Соны көрдім. Егер де есті кісілердің қатарында болғыңыз келсе, күнінде бір мәртебе, болмаса жұмасында бір, ең болмаса айында бір, өзіңнен өзің есеп алып, сол алдыңғы есеп алғаннан бергі өмірді қалай өткіздің екен? Не білімге, не ақиретке, не дүниеге жарамды күніңді өзің өкінбестей қылықпен өткізіппісің? Жоқ болмаса, не қылып өткізгеніңді өзің де білмей қалыппысың.